Елімізде келер жылдан бастап, алқабилер қарайтын істердің саны көбейет. Жаңа заң жобасы бүгін сенат отырысында мақұлданды. Енді алқабилердің құзыретіне ауыр және орташа ауыр қылмыстың 13 түріне үкім шығару мүмкіндігі беріліп отыр. Тілші жалғастырады. Елімізде алқабилер сотының жұмысын бастағалы 15 жылдан асты. Ол қылмыстық процесс кезінде қос тараптың теңдігі, әділдігі және басқа да қағидаттарды бекітуде аса маңызды деді жоғары сот өкілі. Келер жылдан бастап алқабилер соты қылмыстық істердің тағы 13 түрін қарастыра алады. Ал 2024 жылдан бастап оларға 45 құрам бойынша іс қарауға рұқсат берілмек. Бұл қатарда адамның дене мүшелерін заңсыз азаптау, рейдерлік әрекеттер мен мас күйде көлік басқарғанда адам өліміне әкелген жол көлік оқиғалары бар. 2023 жылғы 1 қаңтардан бастап қолданысқа енгізілетін 2019 жылғы 27 желтоқсандағы заңмен алқабилер сотының соттылығы тағы 16 құрамға көбейтілді. Осылайша келесі жылдың 1 қаңтарынан бастап алқабилердің қатысуымен аса ауыр қылмыстардың 31 құрамы қаралатын болады. Сенат қабырғасындағы жиында төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин де сөз алды. Ол келер жылдан бастап төтеншіліктердің жалақысы өсетінін мәлімдеді. Сонымен қатар өз өмірін қатерге тігіп, күрделі төтенше жағдайларда жойғаны үшін өрт сөндірушілерге қосымша ақы төленеді деді. Бұл қызметкердің лауазымдық жалақысына байланысты берілмек. Қазір жұмысқа жаңадан келген қызметкердің ең төменгі лауазымдық жалақысы шамамен 110 мың теңге. 2023 жылдың 1 қаңтарынан бастап жалақына 10%-дан 70%-ға дейін арттыру қарастырылған. Келер жылдан бастап парламент жұмысының регламентінде де өзгерістер болады. Алдағы дүйсенбі парламент палаталарының бірлескен отырысында осы мәселе кеңінен талқыланбақ. Бұл туралы сенат спикері Мәулен Әшімбаев мәлімдеді. Оның айтуынша енді төменгі палата, яғни мәжіліс заңдарды қабылдайды, ал сенат тек мақұлдайды. Бұл палаталар арасындағы қарым-қатынасты реттейтін ішкі құжат. Енді осы процестерді оңтайландырамыз. Заңдарды қарау процесі де жеңілдетіледі. Осыған байланысты регламент өзгеруі керек. Осы құжатты қабылдау нәтижесінде парламент жұмысына өзгерістер енгізіледі. Мәселелер парламент палаталарының күн тәртібіне шығарылады. Құжатты қабылдау арқылы біз ішкі процедураларымызда конституциялық реформаға сәйкестендіреміз. Бұл ретте сенат төрағасы биылғы референдумда конституцияға парламенттің қос палатасы арасындағы қатынастарды реттейтін нормалары енгізілгенін атап өтті. Камшат Мұхамеджан, Данияр Омар, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Астана.